Ары қарай енді мына жалғастырайық жаңағы Айтақын ағамызды халықаралық дәрежеге бүгін көтерейік деп отырмыз. Себебі жаңа қырғыз бауырларымыз келді ғой ортамызға. Сол Қырғызстанның басшылары да Айтақын ағамызға сый сияпаттарын беріп жүрген екен. Сондықтан жаңағы Қырғызстаннан келген ақындарымызды Изат пен Мәмбет Тоқтоны ортаға шақырайық. Sizlerin hoş emekleriniz ben. Kendiniz de mi olacak yani? Kırgızistan'ın ısı salemini alıp gitti. Aytakın ağamız, Aytaka kendinize. Aytakın ağamızda sıyıklar var eken. Ak niyet emgegi kesip köylügü jana ошондой эле маданият тутумуна кошкон салым үчүн Булгаков Айтакын Мухаммадиевич Бишкек шаардык кеңешинин ардак грамотасы менен сыйланат. Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы Кубанычбек Конгантиев. Бишкектин акыминин жиберген салемдемеси экен Бишкек каласынын. Рахмет, Алла ыраазы болсун силерге. Энди мына жерге жигиттер эл кое берсеңиздер. Ардақты ағайын айтысқа келіп арқа жарқа болған жетсу жұрты, жетсу елі мынау 40 жылдық шығармашылықтың қорытынды концерті айтысы деп бағалаңыздар. Алыстан ат арылтып келген ақындарға жетсу елі жұртының артынан үлкен алғысымды айтамын. Тағы да қайталап айтамын. Қазақта жақсы мақал бар. Әкімі ақынын іздесе елдің озғаны, ақыны әкімін іздесе елдің тозғаны деген Бейбіт Өксікбайұлының ұйымдастыруыменен бас көз болып осы шығармашылық кешімді алып шығып қанына мен Бейбіт Өксікбайұлына үлкен рахметімді айтамын. Алла жарылқасын, экономикасы өрлесін, елдің құрметіне бөленсін, озық әкімдердің қатарында жүрсін. Облыстық мәдениет басқармасына, халық шығармашылық орталығына, Панфилов ауданының әкімдігіне, ардагерлеріне, ат мінгізіп жатқан кәсіпкерлеріне сіздерге де жұғысты болсын. Біздің елдің баласы деп еркелетіп төбелеріңізге көтеріп жатқан жақсылықтарыңыздың бәрі Алладан қайтсын. Көп рахмет. Апа, апамызды сөз сұрап отыр, бірақ біздің ақындарымыз асығып тұрған ақында бар апа. Сондықтан кішкене сәл кейінге қалсақ, бір өлең оқып қалдырсыз ба? Апа ұзақ болмасын енді, себебі менде өлеңдерім бар, оқитын, оны қазір оқуға уақыт жоқ. Ассалаумағалейкум, әулие абыздар, жақсы менен жайсыңдар. Үлкенге лағат, кішіге иналат, сендерге аналық махаббат. Айтақын Бұлғақтың рахмет, келсін бері қарай, менің қызымның жіберген өлеңін оқып берейін. Арнау. Айтақын Бұлғақов ақынға арнау. Авторы Сумағұлова Жанаргүл, Алакөл ауданының Қабанбай ауылының тумасы. Мекені өлең, жыр әлені. Ағылған домбыра әуені, Сүйінбай Жамбылдай халқының азамат ұлысың өнерлі. Шебері ұстадай өлеңнің, маржандай ағылған шумағы, мазмұны маңызы тереңнен төгілген халыққа шуағы. Домбыра, қаламы серегі, намысы, ырысы молынан, бермеген елеге ерігін, жеңісі құтты болсын жолынан. Шын бақыт ақындық еңбегің, әкелік қамқорың бартағы, әлі де еліңе мол берерің, оралып мақсатың алдағы. Биіктен көрініп тұғырың, орындалсын тілек арманың, абайдай кірпішін қаланған, бұл сізге шашуым арманым. Қайда ба? Бересеңіз апа. Рахмет апа, көп рахмет. Уақытымызды қыздау, режиссер ұрсып жатыр маған, сіздерге елдің бәрін шығарасыз сахнаға деме. Мына жерде бастықтарым бар, айып етпеңіздер, Айтақын аға, рахмет. Қадырлы ағайын, бір нәрсені ұмытып бара тұр екем. Осы айтысқа менің туған ауылымнан 10 жыл партада бірге отырған класстастарым келіп отыр. Көтеріліп қойыңдаршы мүмкін класстастарым. Бәрі тақымдарын қысып осы қуанышқа келіп отыр. Көп, көп, көп рахмет сіздерге. Балалық шақты бір кескен класстастарға. Айтаға кетпеңіз, енді сахнаға барлық айысқан ақындарды шақырайық. Бүгін айысқа қатысқан ақындардың бәрі сахнаға кетсеңіздер. Атап атап айтайық кінекей. Бүгінгі айысқа қатысқан ақындар, сахнаға келіңіздер. Мақсат Аханов Қарағанды. Изат Айдарқұлова Қырғызстан Бішкек. Бегарыс Шойбек
Түркістан, Сырма Өзхан Алматы, Кариме Оралба Шымкент, Жалғас Мақсұтов Алматы облысы, Мәмбет Тоқты, Мәмбет Розаулы, Қырғызстан Бішкек, Мұрадым Мирланов, Орал Батыс Қазақстан, Бағымбек Имаш Астана, Айна Тұрсынбаева Стамбул. Келіңіздер. Енді осы Айнұр негізі Астананың ақыны ғой, енді қалжыңдап атым Стамбулда қызық болсын деп. Ортаға біздің бүгінгі қазылар алқасын бәрін шақырайық. Төрағасы Құдайберлі Мырзабеков ағамыз бастаған алаштың алдыңғы буын ақындарын, алдыңғы буын айтыскерлерін ортаға шақырайық. Онда сөз Қазақ халқының төрағасы Құдайберлі Мырзабекке беріледі. Ал құрметті халайық, бүгін Жетісудың бұрында тәнтіміз, бұрында сүйсінуші едік. Осы жолы тіптен бір елдігіне, бірлігіне, азаматын сыйлайтын қасиет қадіріне тағы да бір көз жүгіп, көз жеткізіп тағы да бір бас игендей болып отырмыз. Мына айтақын ұлдарыңызды жаңа ақындар жеткізіп жырлады. Әлі де жырлана беретін тұлға ғой. Сол осы той болады дегенде біздің бүкіл көкше елі барлық осы айтақынды жақсы таниды. Сол сәлем айтып жатты. Сонда біздің облыс әкімінің бір құттықтауы бар еді. Соны оны оқып сіздер әбден сөзден безі болдыңыздар, ол кісі өлең шығара алмайды. Сондықтан осы алғыс хатты айтақынға тапсырайық. Енді сыйлығымызды кеше беріп құтылғанбыз. Рахмет. Ақмола облысы әкімінің құттықтауы екен. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сонау арқадағы көкшенің түрінен. Енді жүлдені бере бастаймыз. Бүгінгі біздің айтысқа қатысқан 10 ақын, 10 ақынның барлығына жүлде бар. Қазір көресіздер, сондықтан қазір біздің осы айтысқа ынталандыру жүлделері бар екен. Тұрма ортамызда, ынталандыру жүлдерін тапсыру үшін ортаға қазылар алқасының мүшесі атақты айтыс ақыны Әбілқайыр Сыздықовты шақырамыз. Микрофонға жақындап. Ардақты ағайын, той құтты болсын. Шынында үлкен өнер тойының, өнер кешінің куәсі болып отырмыз. Айтақын ағамыз біздің алдымызда бағыт бағдар беріп ақылын айтып жүретін ағамыз, ұстазымыз. Айтеке, аман болыңыз, жүзден аса жасай беріңіз. Алла бақытты баянды ұзақ ғұмыр кешу сізге нәсіп етсін. Жаңағы немереңіздің алтын домбыра алған айтысында да куә болып жүре беріңіз. Рахмет. Онда бүгінгі айтысқа қатысқан үшін ынталандыру жүлдесі 300 мың ғой дей ме, бағасын мен білмеймін. 300 мың теңге ақшасы бар. Ортаға Жалғас Мақсұтовты шақырамыз. Алматы, Алматы облысы. Сол дипломды әкеп беріп тұрсыз, соны оқып тұрсын, мен жаңалық қолым мүмкін қазір. Жоқ, олай емес, олай емес, басқа, басқа. Міне, міне, мынау, мынау. Мына диплом. Әбеке, басқа диплом бір өтсе. Үш жүз мың теңге ынталандыру жүлдесі, қошеметтеріңіз. Облыс әкімінің бөліп отырған қаржысы. Дәл осындай жүлде біздің Шымкентте келген атақты айтыс ақыны Кәрима Ораловаға, айтақын ағамыздың көп жылғы қарсыласы ынталандыру жүлдесі. Дәл осындай ынталандыру жүлдесі айтақын ағамыздың шәкірті атақты Бағымбек Имашевқа, Астана. Дәл осындай ынталандыру жүлдесі Батыс Қазақстаннан Оралдан келіп тұрған Мұрадым Мирлановқа.
Дипломдарды алып келиңиздерчи кыздар, дипломдарды. Энди 3-чү орун жүлдөсүн тапшыруу үчүн ортага Казал алкасынын мүшөсү акын радио журналист Коша Мустафовду чакырабыз. Ал энди урматтуу калайык бүгүн дүбүрлөп Жетисууда той өттү. Айтеке осылай урматтесин азаматын бир эл. Кабан жараудун изин жалгастырушу, Сүйүнбайдын изин жалгастырушу кешеги аргы менен биригин басып түйүштүрүп отурган айтеке той кутту болсун. Дүрүлдөп өттү. Ал энди осындай тойго жете берсин Алла Таала, жеткизе берсин халкыбызды. Той той кыласын. 3-чү орун жүлдөсү 500 000 теңге каржысы бар. Кыргызстандан Бишкектен келген Иззат Айдаркулова карындашыбызга. Кутту болсун. Дәл осындай 3-чү жүлдө Иззат Айдаркулов кыз бен жигит айтысынын шебери Максат Акановго караганда. Рахмет Кошан ага. Энди ортага 2-чү орун жүлдөсүн тапшыруу үчүн атактуу айтыс акыны апкебиз Күмүсай Сарсенбаеваны ортага чакырайык. Тараз. Жакындап келиңиз. 2-чү орун жүлдөсү айтыстын арыстаны Бегаш Шойбековго. Түркістан. 750 000 теңге акчалай жүлдөсү бар. Дәл осындай 2-чү орын жүлдесі жаңа әзіл дебатырымыз өзіміздің қарындасымыз, жаңа Стамбул дебатырымыз өзіміздің Астана қаласының ақыны Айнұр Тұрсынбаеваға. Ал қымбатты Жетісу жұрты, тойларыңыз құтты болсын. Жақында мен баламды той балама той жасаған кезде айтаған келіп маған конверт беріп айтқан, мен тойымда қайтарасың деп. Бүгін міне керемет аламан той болып жатыр. Шындығын айтсақ, бұл жерден аламыз, жеңеміз деп келген жоқпыз, береміз деп келіп тұрмыз ғой, бәріңіз білесіздер. Бүгінгі мына айтағамыздың тойына мен не беремін енді? Әрине ат беремін. Және де айтақынның өзіне және бүгінгі жаңадан шығып тұрған баласына екеуіңізге 2 ат, 2 миллион теңге менің атымнан тойға болса. Әй, мінекей, көрдіңіз бе? Жерде жүлдеде енді қомақты деп айтып жатыр мынау ағаларымызға Алла разы болсын. Осы жерде біздің қазыларда менің ұстаздарым тұр. Шорабек ағам тұр, Серік ағайым тұр, Күміс әпкем тұр, Құдайберлі аға. Әбілқайыр енді ренжімейді бұл жерде. Саламатсыз ба? Осы қазылар алқасына бүгінгі жүлдемді қылдай бөліп беріп кетемін деп тұрмын. Әй, бәрекелді мінекей. Әне Айнұрға осы үшін береміз ғой жүлдені. Рахмет, көп рахмет Айнұр. Алла разы болсын. Өркеннің өссін. Енді бірінші орын жүлдесін тапсыру үшін ортаға атақты Шорабек Айдар ағамызды шақырамыз. Бірінші орын жүлдесі бағаналдарыңызда тамаша өнер көрсеткен Айтақын ағамыздың шәкірті жас бөрі Сырма Өзханға 1 миллион теңге. Рахмет. Айтыстың бас жүлдесін тапсыру үшін Қазылар алқасының төрағасы Құдайберлі Мырзабекті ортаға шақырамыз. Ал құрметті халайық, мынау Қазылар алқасының төрағасы болу басқаларға оңай шығар, бірақ ақындарға өте қиын. Өйткені бәріміздің басымыздан кешкен жағдай. Сондықтан анау баға көтеріп отқанда кейде артық көтеріп жеріп атамыз, біреуін де қимаймыз. Содан ән жаққа барып тұрып тағы мынаны бөлетін кезде тағы қиналамыз. Сондай жағдай болып жатыр. Бәрінен сіздердің көңілдеріңізден шығуға тырыстық. Ақындар да сіздердің көңілдеріңізден шыққысы келеді. Мынау қазылар алқасы да сіздердің көңілдеріңізді табуға тырысты. Сондықтан міне сіздер сол әділ деген баға берсеңіздер, біз бүгін тыйшықтаймыз. Бас жүлде. Мынау бас жүлдені қырғыз ақынына жөндедік. Иә.
Kazak'tın atından gelip, Kazak'tın ağının kastırılıp, ağının kürmettip, eline sonday, jırdan şaşu şaşkan, jene tek kana kırgış şemez, Kazak'tın tılında, Kazak'tın özü kide söylüp, kide söyleyelme jürgün tılında, mineki Kazak'tın tılının kanday kürmettikkenin görsettü. Jene Kazak'tın donbırasın kanday kıptırıp şertti. Bizdin donbıramızdın özü ruhtanıp, mahtanıp, kanattanıp kalganday boldı. Sonduktan bizge osunday ruhtandırıp, kanat silagan Kırgız'dın akının kalay kürmettimeyimiz. Berekeldi. Kırgız akını Mämbet Tokto, Mämbet Orazoğlu'na bugünkü Aytakın ağamızdın kürmetinden olgan Aysın Aytakını Halkaralık Aysın baş jüldesi 1,5 milyon tenge karşısı var. Tapsırladı. Koşamet köşetip koyunuzdur. Kırgız ben Kazak'tan dostumdurlağan bağırımızga. Peylin netken senin gajab edi. Kazak deytin negisi ata deme. Kırgızstan'dan geldi de bas jüldesin Kırgızstan akınına ata edi. Mämbetke baygı verip takım kıskan mängilik jazanıstar Kazak eli. Hey berekeldi. Şimdi ardakta kayındır. Osu men aytısımız tamam bırak degen men tağı bir kazır saltanatlı şara bir Жаңалдарыңызды Айтақын ағамыздың туған жері Панфилов ауданынан келіп, осы жерде ақсақалдар, әкім бастап келіп, бір арнайы тұлпар мінгізген джип машинасын соның қазір есік алдында мінгізеді, соны кетіп қалмаңыздар. Көріңіздер Айтақын ағамызды тұлпарына бәріміз алқалап мінгізейік. Баршаңызға көп рахмет келгендеріңізге. Осындай жақсы айтыстарда, жақсы күндерде жолығайық. Жетісу халқы аман болсын. Алланың нұры жаусын баршаңызға.